Шымкент қаласының әкімі Мұрат Айтенов жылыту маусымына дайындық жұмыстарын тексерді. Ағымдағы жылдың маусым айында басталған жөндеу жұмыстарының бүгінгі таңда 40%-ға жуығы аяқталған. Адырбеков Жібек жолы көшесінде ұзындығы 4 шақырымды құрайтын магистралдық жылу құбырын ауыстыру жұмыстары осы жылдың маусым айында басталған. Қазіргі уақытта жалпы жұмыстың 40%-ға жуығы аяқталған болса, толығымен 2023 жылы бітпек. Нәтижесінде жылыту құбырының тозу деңгейі төмендеп, 450-ден астам көпқабатты тұрғын үй сапалы және тұрақты жылумен қамтылатын болады. Қала әкімі жұмыстардың мезгілінде және сапалы орындалуын тапсырды.